Бүгін бізде новый пранк, яғни кімге екен? Мейрамбек Махамбетов бауырымызға. Ол кісі намазхан болатынын неге жасамаймыз ба деп ойлап едік. Бірақ халықтың, яғни сіздердің сұрауларыңыз бойынша бүгін пранк бізде. Бәу, бәу. Сау, сау, сау. Отыр, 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 отыр. Че там, Мейрамбек? Ақтауға келіп өзіңдікін жасап. Олай солай жүре беремін деп ойладың ба не? Әлде ұзаққа шығамын деп ойладың ба? А? Ақтаудан келіп жамандап. Мына ісің дұрыс емес қой вообще. Братан, братан, шеш мынаны, братан. Қалай шеш? Болмайды шешуге. А, сен Ақтауды келіп жамандаған кезде не? Біреу саған келіп бірдеңе деп әңгіме айтты ма? Әлде Ақтау жайлы біреу саған не айтты ма? Информация берді ме? Қалай болды саған? А? Братан, бе. Не айтасың? Айтшы, не айтасың? Не үшін жасап жүрсің отырып? Еще келіп демалып жүрсің сен Ақтауға келіп. Жамандаған жоқ, братан. Еще теңізге келіп түсесің, еще келіп Ақтауды келіп жамандайсың сен. Братан. Не жаманшылық көрдің Ақтаудан? Менікі бәрі по факту, братан. Қалай по факту сен? Бәрі по факту, братан. Не жаманшылық көрдің, ал айтшы. Ұзаққа барамын деп ойлайсың ба, не? Әлде ойладың ба, Ақтаудың балдары шықпайды деп еш жаққа қарай? Братан, болды, нормально, братан. Не айтасың, айтшы. Енді айтшы енді өзің сөзіңді, до конца айтатын сөздерің бар ма? Братан. Братан, нормально. Отыр, отыр, отыр. Отыр, отыр, отыр. Не, біразға шабамын деп ойладың ба, не, бауырым? А? Айтшы. Айтшы, Ақтаудан не жаманшылық көрдің? Ақтаудың теңізде келіп, не мақсатпен жүрсің? Мақсатыңды айтшы. Мақсатыңды келіп, еще Ақтауды келіп жамандайсың, демалып жүріп. А? Бір атала жамандап, жамандап Атырауға қарай кетіп қалмадың ба? А? Қалай сөйлесесің сен? Нормально, братан. Айқайламашы. Өсек енді, братан. Айқайлама болды. Ешқандай да сөйлеспе. Беспредел ғой мынау дейді. Қалай беспредел? Халық үшін жүрген жоқ қыз оны. Жапшы орын, де, жапшы орын, де, жапшы. Халық үшін жүрген жоқ қыз оны. Қалай халық үшін жүрсің сен? Еще келіп Ақтауды келіп жамандадың ғой сен мына жерде. Ақтауды емес, конкретно ТРК-ны жамандадым. Әкімшілік жамандадым конкретно, братан. Ақтауды мен жалғыз жоқпын сен. Әр қала мен өзім жалғызым қалам мен. Әр қазақ өз жалғыз қазағым мен. Салам алейкум, қалайсың, брат? Нормально, нормально. Eyvallah. Мен жылағым келіп жатыр ғой, команда көзімнен жас шығып жатыр. Че там, ощущение айтшы, ощущение айтшы. Ощущение айтшы. Ощущение айтшы, ощущение. Непонятно болып қалды ғой. Кім қайда маусты? Мен дырласам ба? Бля, пранк болса екен, пранк болса екен, не кетті. Ана, братан, дырлап кетті ғой, сендердің адамдарың ба? Мен ойладым, анау, айтады да, дайын жүр, анау мынау дейді да маған. Типа, болды, все, қазір үйге дейін жете алмай қалсын дейді. Типа, уже сұрақтан андай. Не кетті, има, кім, кім, мана қасында балдар болу керек, типа, анау неге жалғыз жүріп қалдым мен деп. Андай болып қалды да, и анау бір кезде машина қиық, анау мынау уже, има, уже, бля, сездім уже. Бірақ сездім, дым болмайтынын, Аллаға шүкір. Бірақ 10%, 5% да пранк жасап, пранк болды. Қалай, брат, пранк қалай болды? Ощущение қалай? Соны айтшы. Нормально, нормально. В общем, жігіттер, сендердің конкретно жасап отырған пранктарың бар ғой, аса жоқ, действительно, негізінде, по сути, нормально. Просто сіздердің пранктеріңіз жақсы да, бірақ кейбір адамдардың социальный эксперименттеріне ұқсап кетпесін бар ғой. Мысалы, кейбір социальный эксперименттер бар ғой, андай бір мүгедек бала кетіп жатады, құлап қалады, көмектесе ма деп, оны ертең бара-бара халық ойлап қалады да, ема біреу құлап жатса, ема пранк тасташы деп көмектеспей дейді да. А сендердікі ондай жоқ. Сендердікі ана жесткий пранк негізінде өтіп бар ғой. Біздің Қазақстанға керек нәрсе бар ғой. Андай ойланып тастайды да, бұл адам тәубесіне келеді да. Базарлар, ырзамын. Кім ал қолын қайырған? Мен. Екеуміз. Екеуміз. Жайрамайсың. Аты шер, ата.